Сарсу ауданында композитор қобыз өнерінің абызы Ықылас Түкенұлының 180 жылдығына арналған қобыз атты Ықылас атты республикалық форум болып өтті. Форумның басты мақсаты Ықылас Түкенұлының өмірі және шығармашылығымен толық танысып, оның күйлерін халыққа насихаттау болып табылады. Шарық дүниенің мұңы мен қуанышын қобыз үнімен жеткізген Ықылас бабамыз бүкіл түрік әлеміне мақтаныш тұлға. Халқымыздың ұлы перзенті Ықылас Түкенұлының ұлы мұрасын ұрпақтан ұрпаққа жеткізу асыл парызымыз. Осыны ескере отырып ұйымдастырылған форумда Сарсу ауданының әкімі Сәкен Мамытов сөзге шығып, әділ қазылар алқасын марапаттап жиылғандарды мерейлі мерекемен құттықтады. Бүгін Сарсу елінде, Сарсу жерінде үлкен мерейлі той шара болып жатыр. Бұл шара Қорқыт бабамыздан кейінгі қыл қобыздың қыл шебері атанған Ықылас Түкенұлының 180 жыл мерейтойы. Бұл шара биыл біздің ауданымыздың 95 жыл мерейтойына тұспа тұс келіп отыр. Бұл шараларда сырттан келген үлкен Қазақстанның еңбегері Илья Жақанов ағамыз бастап, басқа да біраз ірі тұлғалар, өнер майталмандары келіп қатысуда. Барлық келіп қатысып отқан қонақтарға аудан атынан, өз атымнан алғыс білдіремін. Айта кету керек, Ықылас Түкенұлы 1843 жылы қобызшылар әулетінде дүниеге келген. Атасы Алтынбек, әкесі Дүкен өнерлі бала Ықыластың музыкалық қабілетін ерте ашқан. Аққу бейнелі киелі қобызды бір әулеттің Алтынбегі Дүкен, Ықылас, Түсіпбек, Ақынбай тартқан. Бес ұрпақ, бес қобызшы. Жалпы әлемдік музыка тарихындағы сирек құбылыс. Бұрын мысалы қобызды көбінесе бақсылық ойындарда, бақсылық жаңағы ритуалдарда қолданатын болса, әкім Ықылас кәдімгі тақырыптық керемет күйлер шығарды. Оның халықтың есінде ұзақ сақталып қалған күйлерінің есебінде мынау кезгі күйі, қоңыр күйі, айрауықтың ащы күйі, қазан күйі, бозторғай күйі, сол секілді күйлер шын мәнісіндегі халықтың рухани қазынасына айналды. Форум соңында Ықылас Түкенұлының ұрпағы мәдениет саласының үздігі Ақнар Тәттібайқызы күй орындап, әншілер әсем ән шырқады. Наргиза Төреқұлова, Нұрқадыр Өрімхан, Азамат Бескенов, 77 News.